Тақырыбымыз туристік кәсіпорындардағы жарнамалық ақпараттық қызмет. Жарнама реклама. Француз тілінен аударғанда реклама, латынша реклама, жар, саламын тауарлардың қызмет көрсетудің тұтынушылық қасиеті туралы ақпарат беру және оған деген сұранысты көбейту мақсатында таратылатын бағдарлама, хабарлама. Белгілі бір адамдар, ұйымдар, әдебиет, өнер шығарындары туралы хабар таратып, оларды әйгілеу. Жарнама қызметі белгілі бір мақсаттарға қол жеткізуге бағытталған. Фирманың сәрекет тәсілі, стратегия түпкі мақсаттарға қол жеткізудің жалпы басшылық жолы мен ұстанымдары, тактика мақсатқа жетуге бағытталған құралдар мен әдістердің жиынтығы және іс-қимыл тәсілімен мінез құлық сызығы болып табылады. Шын мәнінде жарнамалық қызметтің мәні жарнама стратегиясы мен тактикасын таңдау болып табылады. Жарнаманың мақсаттары туристік қызметті тұтынатын тұтынушыларды ынталандыратын немесе сату көлемін өсуіне әкелетін өнімдерді өткізу саласындағы мақсаттар. Ұзақ мерзімді кезеңде сату көлемінің өсуіне мүмкіндік беретін кәсіпорынның имиджін қалыптастыруға белгілі бір идея беруге бағытталған коммуникация саласындағы мақсаттар. Туристік компанияның танымал болу үшін сіз өзіңізді жариялауыңыз керек. Бұған жарнама арқылы қол жеткізуге болады, бірақ минималды шығындар мен олардың ең жоғары нәтижеге қол жеткізу үшін сіз өзіңізді және өнімдеріңізді қалай жарнамалау керектігіңізді ойлануыңыз керек. Әр компанияда, кәсіпорында белгілі бір жарнама саясаты бар. Айырмашылық тек жарнама ауқымы немесе құралдарында. Жарнаманың негізгі құралдары саяхат каталогтарда, оларда туристік тауарлар мен қызметтердің сипаттамалары, иллюстрациялары, бағалары бар. Каталогты туроператорлар мен турагенттер тур бағдарламасын таныстыру үшін пайдаланады. Каталогта әртүрлі бағыттардың жаңағы үйлердің экскурсиялық бағдарламалардың көлік қызметтерінің кету күндерінің суреттелген сипаттамалары кіреді. Брошюралар мен проспектілер көлемі аз. Басылымдарда туристік демалыс орындарының тізбесі, орналастыру орындары, бағалар, көлік кестесі туралы толығырақ ақпарат және тағы да басқа туристік кәсіпорындар туралы, әлеуетті клиенттерді қолда бар туристік қызметтер туралы және сату кезінде көмекші құрал ретінде хабардар ету үшін пайдаланады. Проспектілер әдетте бір иллюстрацияланған бетке басылады. Олардың өндірісі жеңіл әрі арзан. Олар жарнаманың ең көп таралған құралы. Сату мақсаттары әлеуетті клиенттерге белгілі бір мақсатта топтарға жіберіледі. Олардың көмегімен сіз тур пакеттерін жүзеге асыра аласыз, немесе ақпаратты тез жеткізе аласыз. Сату хаттары дербес немесе брошюралардан құралады. Бұқаралық ақпарат құралдарындағы жарнама, бұл баспасөздегі, теледидардағы, радиодағы жарнама, көшедегі жарнама, олардың басты ерекшелігі жарнамалық ақпаратты көптеген адамдарға жеткізу мүмкіндігі. Көше жарнамасында белгілі бір орындары бар ақпараттың аз мөлшері, көбінесе символдар мен суреттері бар. Көше жарнамасының бұл қасиеттері оған қысқа мерзімде назар аударылатынына байланысты, әдетте бұл бұқаралық ақпарат құралдарының жарнамаларға қосымша ретінде қызмет етеді. Сату пунктіндегі жарнама плакаттарда, транспаранттарды, афишаларды, жарнама қалқандары туралы сату жүзеге асырылатын үй-жайдың витриналары мен қабырғаларында орналастырудан тұрады. Бұл жерде тұтынушыларға басқа да ақпарат құралдарында кездескен жарнамалық ақпарат туралы шешім қабылдау кезінде еске салуға арналған жарнамалық құралдардың таңдау көптеген факторларына, соның ішінде жарнамалатын тауарлардың сипаты мен мазмұны, жарнамаға арналған қаражаттың болуы, нарық өлшемдері, оның сыйымдылығы, жарнама мақсатындағы жаңа өнім үшін нарық немесе бұрыннан бар нарықты кеңейту. Сонымен қатар жарнама компаниясының ауқымы, ықтималдың шеңбері, нарықтың ерекше талаптары, жарнама құралдарын қажетті мөлшерде мерзімде техникалық мүмкіндіктері, жарнаманы басқа да қамтамасыз ету үшін ақпарат түрлері, ішкі фирмалық сыртқы бастапқы жарнамалық зерттеудің міндеттері, бірінші яғни реттеуді зерттеудің мақсаты мен міндеттерін анықтау, ақпарат көздерін біріктіру, іріктеу, ақпаратты жинау, жиналған ақпарат талдау, бесінші зерттеу нәтижелерін анықтау болып табылады. Назарларыңызға рахмет.